Астанадағы автобус жүргізушілерінің жетеуі жүргізуші куәлігінен айырылды. Олардың барлығы жол ережесін өрескел бұзғандар. Жалпы, былтыр қоғамдық көлік жүргізушілері 1000-нан астам ереже бұзса, биылғы жарты айдың ішінде осындай 80 деректер келіпті. Тәртіпке бағынбайтындар қайтадан оқуға жіберіледі, немесе мүлдем жұмыстан шеттетіліп жатыр. Тілші толықтырады. Водитель! О, водитель! 44-й! Бұл осыдан ай бұрын әлеуметтік желілерді шарлаған бейне жазба. Автобус жүргізушісі мүмкіндігі шектеулі жанға көмек беруден бас тартады. Ал анығына келгенде ол көлігінен шығып, арбаға таңылған жолаушыны көлікке отырғызуға міндетті болған. Тіпті жүргізушілер үшін арнайы нұсқаулық та бар екен. Автобусты тоқтатып, автобустан шығады, қолғабын киеді, арнайы сол пандусты шығарады, қолғабын шешеді, адамды коляскасымен бірге ішіне салонға арнайы орынға тіркеп, белдігін салады да, сосын аялдамаға шығатын батырманы көрсетеді. По факту данный водитель сразу же был отстранен от работы. Жүргізуші бірден жұмысынан шеттетілді. Ол қазір қайта оқудан өтіп жатыр. Соңында емтихан тапсырады. Егер сол емтиханды ойдағыдай тапсырса, автобус жүргізушісі болып қайта қабылданады. Осындай оқиғалардың алдын алу үшін арнайы рейд ұйымдастырылды. Қоғамдық көліктердің пандуспен жарақтануы мен жүргізушілердің жұмысы тексерілді. Қыстың сәл қиындау, бірақ май июнь астын басталғанда мен мүмкіндігінше осы автобуспен жүруге тырысамын. Біздің халықты өздеріңіз білесіз, даже жаз күндері анау пандусты тастамай ақ көтеріп көмектесіп кіргізе салады. Қазір Астанада қалашыне қатынайтын 1100-ден астам автобус бар. Оның 628-і пандуспен жарақталған. Алдағы 3 жылда құрылғы қоғамдық көліктердің барлығын орнатылмақ. Ал Нұр Отан партиясы жаңағыдай жүгенсіз жүргізушілерді жөнге салудың басқа жолын ұсынып отыр. Здесь важен фактор. Техниканы арнайы құрылғылармен қамтамасыз етсек те, жүргізушілердің сауаттылығы өте маңызды. Олар дұрыс көмек көрсете алу керек. Сондықтан біз партия атынан мынадай ұсыныс жасап отырмыз. Ең тәртіпті жүргізушілерді жыл соңында арнайы сыйлықтармен марапаттамақпыз. Астанада арбаға таңылған 1200 мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың ішінде барар жеріне автобуспен қатынайтындары саусақпен санарлық. Егер қызметтің сапасын арттырсақ, көрсетілген көмекті пайдаланушылар да көбейеді, дейді мамандар. Оңғар Алпысбайұлы, Замир Обайдаев, Қазақстан, Ұлттық телеарнасы.